Art Global Қазақстанның жаһандық әлемдегі заманауи өнерін насихаттап, әлемнің ең танымал сахналарындағы отандық мәдениеттің кино мен театрын, әралуан музыкасын, бейнелеу өнері мен әдебиетін жаңғыртуға бағытталған көрінісін баяндайтын жоба. Телевизиялық жобаның бүгінгі назарында «Мистер Адам» камералық шоу. Классика мен ұлттық музыка, дыбыс пен визуалды көрініс, театр мен кино жанрларының қосынысынан туындаған қазақстандық скрипкашы Марат Бесенғалиевтің қойылымын астаналық қауым алғашқылардың бірі болып тамашалайды. Постановка. Бұл ешбір эквиваленті жоқ инновациялық қойылым, бүтіндей жаңа жанр. Қазіргі уақыт техниканың дамыған заманы болғандықтан осындай технологияны қолдандық. Әрине, 2-3 жылдан кейін бұл өткен күн болатыны анық. Сондықтан да дәл осы сәтте жаңашылдықты тиімді пайдалану керек. Марат Бесенғалиев Қазақстанның атақты орындаушысы, дирижер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Бирмингем консерваториясының профессоры. Бүгінде ол әлемнің атақты концерттік сахналарында үздік оркестрлермен өнер көрсетіп жүрген музыкант. Уақытының басым бөлігінде маэстро Ұлыбритания мен Үнді елдерінде жұмыс істейді. Шығармашылық жолында ол жетістігі мол бірнеше ұжымның негізін қалады. Олардың қатарында Алматы симфония мен Батыс Қазақстан филармониялық оркестрлері, сондай-ақ ел тарихындағы тұңғыш Үнді симфониялық оркестр бар. Атақты музыканттың атамекенге келуі әрдайым мерекелік шараға ұласады. Бұл жолы Марат Бесенғалиев көрерменге өмір тарихының үнін әуелететін тың дүниесін әкелді. Шоуда орындалатын біраз музыкалардың авторы әлемге әйгілі британдық композитор Карл Дженкинс. Марат Бесенғалиев оның жан тебірентетін туындыларын бүтін бір шығармаға жинақтаған. Это шоу, оно... Бұл шоу әсіресе классикалық музыкадан түбегейлі бейхабар адамдарға арналған. Олар үшін бұл жаңашылдық болмақ. Ал классикалық өнерге жаны құштар жандар үшін бұл қосымша тағы бір керемет кештің бірі. Себебі бұл терең мағынасы бар қойылым. Менің ойымша кешке келушілердің әрбірі бұл шоудан өзіндік қорытынды ойын түйеді. Қойылымда барлығы 16 эпизод көрсетіледі. Олар адамның дүниеге келуінен бастап, тұлға болып қалыптасқанға дейінгі негізгі кезеңдерді белгілі жағдайлармен суреттейді. Осылайша музыканың тілімен өрнектелген шығармадан қалын көрермен қарапайым адамның өмір тарихымен танысады. Изначально рабочее название, насколько я помню, было. Алғашқыда жобаның атауы «Мистер Дженкинс» болды, бірақ ойлана келе бұл жобаның қазақстандық брендке айналуы тиіс екендігін түсіндік. Сондықтан да барлық мүмкіндігімізді пайдаланып, атауын өзгерту туралы шешімге келдік. Бұл ұлттық құндылықты білдіретін жақсы сәйкестік. «Мистер Адам» шоуында маэстромен бірлесіп, Алматы симфониялық оркестрі өнер көрсетпек. Жоғары деңгейлі кәсіби орындаушылары жұмы өз еңбек жолында талай республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты атанған. Бүгінгі күні оркестрдің репертуарында 200-ден аса классикалық, заманауи және қазақ композиторларының туындылары, сонымен қатар инновациялық музыкалық жобалар мен шоу-бағдарламалар бар. Мұндай ерекше шоуды шығармашылық ұжым алғаш рет 2017 жылы Экспо халықаралық көрмесінде көрсетті. Ресейлік Василий Бархатов режиссерлік еткен концерттік бағдарламада композитор Карл Дженкинстің шығармалары орындалды. «Дыбыс энергиясы» шоуы оркестрге үлкен жетістік әкелгені сөзсіз. Араға уақыт салып, көпшілікті таңдай қақтырған шоу қайта жалғасын таппақ. Музыканттар ұшады, музыканттар билейді, музыканттар секіреді. Жұмдағы әрбір орындаушы менің досым. Біз барлығымыз шоуға бірлесіп дайындалдық. Актерлық шеберлікті де бірге үйрендік. Алғашқыда біз үшін бұл ерекше қызығушылық оятты. Себебі музыканттар тек аспапта ойнап үйренген. Ал мұнда біз аспаппен де, аспапта да ойнаймыз. Әрине, екеуін бірдей орындау оңайға соққан жоқ, десе де қызық та. Ал қазіргі уақытта барлығын жетік меңгеріп алдық. Меруерт Тұрсынбекова ұжымның ең жас орындаушысы. Марат Бесенғалиевтің виртуозды орындаушылығын ол алғаш рет 5 жасында көрген. Біраз жылдардан соң Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының түлегі өз арманына бір табан жақындап, Алматы симфония оркестрінің мүшесі атанды. Я вообще благодарна Марат. Мен Марат Бесенғалиевтің маған осындай мүмкіндік бергеніне алғыс білдіремін. Ол маған сеніп, менің арманымды жүзеге асыруға қол ұшын созды. Қазіргі уақытта мен кәсіби музыканттармен бірге жұмыс істеймін.
Мистер Адам шоуында Карл Дженкинстің симфониялық сюиталарының үзінділері қазақ музыкасымен үндес тапты. Нақтырақ айтқанда композитор Абай өлеңдерінің әуендерін қолданған. Қойылым барысында бұл эпизодтар тек скрипкада ғана емес, сонымен қатар бірнеше қазақ аспаптарында да орындалады. Я думаю, менің ойымша қазақ халық аспаптарының дыбыстары шығармаға ерекше бояу береді. Бұл тек бағдарламаға ғана қатысты айтылған ой емес. Жалпы Карл Дженкинстің де, Марат Бейсенғалиев пен Алматы симфониялық оркестрінің де репертуарындағы туындыларға ұлттық музыканың ерекше үн қосқаны көрініп тұр. Себебі шынымен де олар ерекше әрі жаңаша естіледі. Серік Нұрмолдаев Алматы симфониялық оркестрінің мультиинструменталисі. Бүгінде ол атақты композитор Карл Дженкинспен таныстығын ерекше ықыласпен еске түсіреді. Мұндай кездесуге себепкер болған маэстро Марат Бейсенғалиев. Серіктің Карл Дженкинсті қазақтың халық аспаптарымен таныстыруы екі жаққа да үлкен шығармашылық жетістік әкелді. Осылайша классикалық симфониялық оркестрдің қатарына шетелдік композитор 10 шақты қазақ халық аспаптарын қосты. Ресейлік жас режиссер Василий Бархатовтың үлкен үлес қосуымен өткен жоба заманауи театр мен жаңа технологияны қолданудың арқасында 21-ші ғасырдағы үздік шоуды жасауға мүмкіндік берді. Қойылым барысында көпшіліктің назарын өзіне аударған дүние жылжымалы сахна жақтаулары. Экранда ауысып тұрған суреттер әр алуан. Бұл жақтаулар техникалық бишілер іспеттес. Яғни болашақтың қойылымы десек те болады. Егер де философиялық тұрғыдан алып қарайтын болсақ, бізде мистер Адамсында түрлі жағдайларға тап болып жатамыз. Кейбір жағдайлар экрандағы суреттер мен осы музыкалық туындылар арқылы көрсетілген. Жобада технологияның заманауи үлгісі пайдаланылды. Мәселен, бір ғана туындыны орындау барысында экрандағы аппақ қыз көктемнің шұғылалы күніне ауысып, артынша жылы жаз сарғайған күздің көрінісіне ұласады. Біз картинадағы образдарды көрсететін қозғалмалы элементтерге жауап береміз. Осындай технологиялық жүйе графиканың сапалы әрі жақсы шығуына толықтай кепілдік береді. Яғни экрандағы көріністердің мінсіз шығуы техниканың сапасына тікелей байланысты. Залға көрермендер жиыла бастады. Ғажап қойылым классикалық өнерді жоғары бағалайтын таяу шығыс пен Еуропа елдеріне жол тартпас бұрын қазақстандық өнерсүйер қауымның назарына ұсынылмақ. Нағыз көз тартатын шоудың басталуына санаулы ғана уақыттар қалды. Әдеттегі классика бұл жолы жаңа леппен орындалмақ. Көрерменнің де көргісі келетіні осы. Маэстро 1750 жылы атақты шебер Джозеф Галиано жасаған италиялық скрипкасын ретке келтіру үстінде. 16 музыкант сахна төріне көтеріліп, жинақталған образдың өмірлік тарихын көрерменге жеткізуге дайын. Мистер Адамның өміріне жасалған саяхат тоғысқан тағдырлар көрінісі. Кейіпкер туылған сәтте аяқ астындағы сықырлаған қардың дыбысы естіліп, бір ғажап болатындай әсер қалдырады. Көктемнің келуі өмірге жаңа қадамның жасалуын суреттейді. Артынша жаз бен күзде өз іздерін қалдырады. Осылайша жыл жалғасып, оқиғалар көрінсе шиеленсе түсіп жатыр. Ал музыканттар болса, адамның өміріндегі әр кезеңін түрлі әрекеттермен жеткізуге құштар. Соңғы нотаның үні. Шоудың тылсым күшін иланған көрермен, мистер Адамның өмірімен қош айтқысы жоқ. Ұзаққа созылған қошемет те музыканттарды сахна төрінде ұзақ ұстады. Өнер қашанда сан қырлы. Әдеттегі классиканың тамырын бұзбай, тек туындыға заманауи дем беріп, оны жаңаша көрерменге жеткізу таланттының талғамынан шығатын ғажап шығарма. Сандық технология дамыған заманда өнердің де бұл саладан тыс қалмайтыны сөзсіз. Бүгінгі мистер Адам сол бір жетістіктің дәлелі.